Коронавирус, елге келген сынақ. Осылай деген Жетісай ауданының әкімі аудан тұрғындарын сабырға шақырды. Төтенше жағдайға байланысты сақтық шаралары күшейтіліп, алты бекет қойылса, жеке кәсіпкерлер уақытша жұмысын тоқтатқан. Ал егіннің ебін тауып, көкөніс өндіруде еселі өнім алып жүрген шаруалар өз ісін ілгерілетуде. Мәселен, жердің тоңы кеткен сәттен бастап, ерте егілетін дақылдардың егістік көлемі 2000 гектарға жеткізілсе, қосымша 1500 гектарға 40 қабат егілген. Сақтық шарларын қатаң ұстансақ, әлемді жайлаған індеттің алдын алуға болады. Жетісай ауданының әкімі Жамантай Бейсенбаев аудан тұрғындарының барлығын төтенше жағдай кезінде сабыр сақтап, жеке бастың тазалығын қатаң сақтау керектігін ұсынды. Бүгінде індеттің алдын алу бойынша аудан аумағына қатынайтын қоғамдық көліктерге залалсыздандыру жұмыстары қолға алынған. Ал автобекеттерде бір күнде екі рет тазалық жұмыстары жүргізіліп, дезинфекция жасалады екен. Сонымен қатар халық көп шоғырланатын орындардың барлығына арнайы нұсқаулы қағаздар таратылып, базарлардың жұмыс уақыты қысқартылған. Әрбір азамат өзінен бастап, өзінің жанұясынан бастап, біз гигиенаны сақтауымыз керек. Бетперделерді тағып жүруіміз керек. Мүмкіншілігінше азынаулақ уақытта біз үлкен той, жиын, тағы да басқосуларға тоқтата тұруымыз қажет. Міне біз осындай ауыз біршіліктің арқасында бұл індетті де жеңіп шығауға кәміл сенеміз. Міне халқымызға, елімізге рахмет айтуымыз керек. Міне елде бүгінгі таңда ауданымыз бойынша 1500 гектардан астам жердегі капуста, 2000 гектарға жуық қауын, қарбыз, көкөніс, басқа да дақылдарын біздің шаруаларымыз егіп атыр. Ауданымызда барлық кәсіпкерлер өздерінің кәсіптерін басқасын жұмыстарын жалғастырып жатыр. Уақытша ғана мына тойхана, ойын сауық орындарын басқасын біз бүгінгі таңда жаптық, мектепті демалысқа жібердік. Бұл да мына індеттің алдын алу шараларының бірі. Қазіргі таңда Жетісай ауданында азық түлік қоры жеткілікті, сондықтан да бағаның күрт өзгеріп өсуі негізсіз. Және төтенше жағдай кезінде өз бетінше тауар бағасын асырып, қалтасын қамын ойлағандар заң алдында жауап бермек. Әзірге мұндай жайттар анықталғанмен тек ауызша ескертулер жасалыпты. Ендігі жерде хаттама толтырылып, айыппұл салынбақ. Бізде ауданда азық түлік қоры жеткілікті қазіргі таңда. Енді қосымша тағы да сырттан келетін тауарлар бойынша басқа облыстармен, басқа аудандармен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Қосымша тауар жеткізу бойынша өзіміздің ауданымыздағы ірі кәсіпкерлермен де келіссөздер жүргізіліп, сол тауарлар жақын ортада қамтылып тұрады. Тауардың тапшылығы деген нәрсе бізде жоқ. Ауданның бас санитары, індеттің алдын алу үшін барлық сақтық шаралары қарастырылып, базарларда тазаланып, залалсыздандыру және тұтынушылар үшін арнайы антисептиктер қойылғанын айтады. Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол ізде дегенде тұрғындарға хабарламалар жасалып, оларды сақтандыру ісі қалтқысыз атқарылуда екен. Жетісай ауданында жұқпалы аурудың алдын алу мақсатында профилактикалық іс-шаралар толықтай жүргізілуде. Мына қазір өздеріңіз көріп отырғандай, Жетісай аудандық орталық базар Күлпаршын базарында заключительный дезинфекция жұмыстары жүргізіліп жатыр. Осы сияқты алдын алу шаралары барлық деңгейдегі халыққа қызмет көрсету орындарында толықтай жүргізілуде. Жеке бас гигиенасын сақтау мәселесінде әрбір сауда орындарында келушілерге арнайы антисептикалық құрал жабдықтар орнатылған. Сонымен бірге күнделікті күніне екі мәрте ылғалды тазалық және залалсыздандыру ұнтақтарын қолданумен біргелікті жүргізіліп отырады. Жалқаудың кетпені күн астында, етігі көлеңкеде тұралайды деген мақал жетісайлықтарға айтылмаған. Яғни төтенше жағдай кезінде де көктемдік егін шаруашылығын жандандыру мақсатында жылдағы жұмыс өз деңгейінде атқарылуда. Ал халық көп шоғырланатын орындарды бақылауда ұстау үшін 5 жұмысшы топ құрылып 24 сағат тапсырманы тиянақты орындауда. Мақсат Тоқсанбай, Бағдат Төрехан, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.